Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі өздеріңізбен бірге. Бүгін біз фитосанитариялық бақылау, қай елдерден келген импорттық тауарлар қауіпті. Дәл осы мәселені Ерболат Саурықов мырзамен талқыламақшымыз. Парламент мәжілісінің депутаты. Қош келдіңіз, Ерболат мырза, студиямызға. Сіздің пікіріңізше бізге расында бір қауіпті тауарлар келіп жатыр. Сіз көтерген сауалға сәйкес, сіз айтасыз, бұны біздің еліміздегі құзыретті органдар анықтады. 150-ден астам заң бұзушылық. Дұрыс қой? Дұрыс. Қандай тауарлар бұлар және қайдан келетін тауарлар негізінен? Енді бұл жыл сайынғы осы көктем айында бізде жеміс, көкөніс егу басталады. Олардың біз нәтижесін күзде аламыз. Ол осы егіс басталғаннан жаңағы жемісті жинап алға дейінгі аралықта біздің диқаншылардың, шаруалардың ең күресетін ең басты жұмысы бұл осы жаңағы жеміс пен көкөністің карантиніне байланысты. Бұл енді соңғы жылдары көбейіп келе жатыр. Мысалы, жаңа сіздің сұрағыңыз бойынша негіз бұл қай елдерден келеді? Көбінесе бұл Ресейден келіп жатыр, Ираннан келіп жатыр, Өзбекстаннан келіп жатыр. Бізге сырттан кіретін тауарлардан осы жаңағы әртүрлі біздің көкөністі, жеміс-жидекті зақымдайтын әртүрлі аурудың түрлері келіп жатыр. 150-ден астам түрлер кірген бізге. Аурудың түрлері келіп жатыр. Бұлар қалай келеді бұлар? Бұлар енді қараңыздар. Бұлар біріншіден біз әлі күнге дейін біздің ең бір басты кемшілігіміз, біздің аграрлық саланың үлкен кемшілігі, әлі күнге дейін біз қарапайым бидайдың өзін біз отандық селекция бізде жоқ. Импортқа тәуелдіміз. Әлі күнге дейін. Ал енді қалған тұқымдарды айтпай-ақ қойыңыздар. Мысалы, қазір жылыжай салатын болсақ, ішіне егетін қызанақ пен қиярдың өзін шетелден әкелеміз. Неге осы отандық селекция бізде дамымайды? Бізде отандық селекция дамымайынша біз импортқа тәуелді боламыз. Импортқа тәуелді болғаннан кейін ең бірінші осындай аурудың түрлері сол жақтан келеді, тұқыммен келеді. Біріншісі. Екіншісі, мынау қазір көктем жаз айлары басталды. Ең бірінші бізді көкөніспен қамтамасыз ететін Өзбекстан. Өзбекстаннан мынау ең алғашқы қызанақ кіреді, қияр кіреді, одан артынша қырыққабат кіреді. Өзіңіз білесіз, күнделікті тұтынатын біздің жаңағы барлығы кіреді. Сонымен қоса, осы аурудың түрлері қоса кіреді бізге. Көкөніс арқылы кіреді? Көкөністің өзі арқылы да кіреді. Көкөністің тұқымы арқылы кіреді. Одан бөлек жаңағы пайдаланатын біздің әртүрлі абрикосымыз кіреді, оның артынан алма кіреді, оның артынан Қытайдан жаңағы пәленше түрлі жаңағы жеміс жидектердің түрлері келеді ғой. Жаңағы слива дейміз, манго дейміз. Осылардың барлығынан бізге осындай түрлі жеміс, көкөніс аурулар қоса кіріп кетеді. Оны карантинмен анықтап жатқан біздің қазіргі уақытта мемлекеттік құзырлы органдар жоқ. Мен депутаттық сауалды Олжас Абайұлына осы үшін жолдадым. Ең бірінші дедім, шекаралық аймақтағы бізге қарай өткізіліп жатқан тауарлардың карантинге қою арқылы олардағы аурулардың түрлерін анықтау керек. Ол үшін қайтадан бізде лаборатория жеткіліксіз, ол үшін бізде қайтадан мамандар жеткіліксіз, ол үшін бізде қайтадан инфраструктура жеткіліксіз. Және одан бөлек ауыл шаруашылығы министрлігі бар, және осыған тікелей құзыретті жаңа фитосанитариялық орталықтар осы өздерінің жұмыстарын өзінің деңгейінде орындай алмай жатыр. Сондықтан бізге жаңағы биылғы жылдың өзінде 150-ден астам аурудың түрі кіріп кеткені сол. Одан бөлек Сельхознадзор үлкен бұл Ресейде жұмыс істеп отырған компания бұл. Бұларда осы мәселе өте жақсы. Ғылым жағынан да жақсы зерттелген, сапа жағынан да, мамандар жағынан да бұлар жолға қойған. Сол Ресей, Қазақстаннан Ресейге экспорт алып барған көкөністерден бізден шыққан жаңағы 100-ден астам аурудың түрін анықтап отыр. Былтырғы 23 жылмен салыстырғанда 24 жылы мен ақпаратымда тұр ғой. 4 есеге көбейіп кеткен дейді аурудың түрі деген. Яғни Қазақстаннан Ресейге өтіп отыр. Осыған байланысты Ресей Қазақстанның тауарларын алуға шектеу жасап тастайды. Тура осылай ертең Өзбекстан жасап тастайды.
Қытайға онсыз да тауарларымыз шығара алмай отырмыз. Сонда біз не болдық? Өзімізді егеміз, өсіреміз, диқаншыларымыз соның артында ала жаздай жүреді. Ең аяқ жағында біз тауарымызды экспорттай алмаймыз. Бұның ең бастысы кінәсі осы біздің тұқымдарды алып отырмыз, жаңағы жеміс жидек көкөністерді сатып алып отырмыз, солармен қоса кіріп жатқан аурулардың түрлерін біз анықтап, соған дер кезінде шектеу қоя алмай отырмыз. Ерболат мырза, енді жыл сайын бұл мәселені талқылаймыз. Соңғы 4 жылда менің есімде нақты осы мәселені жыл сайын осы кезде талқылап келе жатырмыз. Негізгі мәселе, сөздің ашығын айтайық, біздің көкөніс пен жеміс-жидек егетін диқандарымыздың өнімі өтпей қап жатады. Біріншіден олар кеш егеді, біздің климаттық жағдайымызға байланысты, дұрыс қой. Кеш піседі ол. Біріншіден, екіншіден, Өзбекстан өзінің тауары арқылы, өзінің бағасы арқылы, әлдеқайда төмен, біздің ішкі өнімге қараған кезде, біздің диқаншыларды басып отырады, ылғи, озып отырады деп айтайықшы, нарыққа бірінші болып шығады, арзан болып шығады. Бұл сіз айтып отырған мәселе, мысалы, мынандай да пікір бар, мысалы, Роснадзор, сіз айтқан, бұл өзіне қажет кезде, байқайсыз ба, белгілі бір уақытта ғана, мысалы, етке тыйым салады, Қазақстаннан келген мәселен, яғни ішкі нарығын қорғау үшін жасалатын дүние, саяси бір дүние деген пікір бар да. Тура сол сияқты дүние емес па, жаңа сіздің айтып отырғаныңыз, бұл саяси бір құрал емес па? Бұл сіз өте жақсы айтып отырсыз. Негізі, мысалы, кез келген мемлекет саяси түрде, экономикалық түрде, олар өздерінің ішіндегі өсіріп, баптап, көбейтіп, ертеңгі күні ішкі өнімге тұтынуға айналдырып отырған көкөніс пен жеміс-жидегі бар. Және оны экспорттайтын мөлшері бар. Осылардың барына олар өте жақсы бақылау жүйесін енгізіп қойған. Егер іште жаңағы көкөніс пен жидектің бағасы төмен түсіп бара жататын болса, бұлар алады да импорттық бізге аша салады. Қазақстан жақтан ала салады, Өзбекстаннан ала салады. Ал өзіндегі тауарлар көп болып барататын болса, керісінше бізге қарай шығара салады. Әр мемлекет өзіне тиімдісін жасайды. Біздің мемлекетте осылай жасауымыз қажет. Жоқ, біз негізі тексереміз ғой, жаңағы сырттан келіп атқан. Енді қараңыздар, тексеріп отыр. Сонда ақпарат беріп отыр. Ауыл шаруашылық министрлігі фитосанитариялық жаңағы комитет өзінің жұмыстарын жасап отыр деп ақпарат беріп, ақшаны игеріп отырмыз ғой. Егер соның бар игеріп отырған болса, соның бар тексеріліп отырған болса, неге 23 жылмен салыстырғанда 24 жылы бізден шыққан аурудың түрі Ресейге 4 есе көбейіп кеткен. Яғни о жақта жұмыс әлсіз деген сөз, жұмыс жоқтың қасы деген сөз. Олардың бұндай жағдайға жетуіне не бұларда мамандар тапшы болып отыр, болмаса бұларда инфраструктура дұрыс емес, лабораториялық базалар дұрыс жабдықталмаған, болмаса жаңа шекара қызметімен бұлар бірге жұмыс жасай алмайды. Міне осындай кемшіліктер міне бізде аурудың түрін көбейтіп отыр. Аурудың түрі мысалы биыл 150 түрге жететін болса, келесі 200, оның арғы жылдар 250-ге жетеді. Соңын ертеңгі күні біздің диқаншыларымыздың тауарын кім алады? Яғни, сіздің айтып отырғаныңыз, бұны расында бір саяси құрал деп қарастырып, ішкі нарықты бір қорғаудың тәсілі ретінде пайдалану керек. Дұрыс қой? Өте дұрыс айтасыз. Ал енді біздің ішкі нарықтағы өнім бізді өзіміздің қамтамасыз ете алатындай деңгейде ма? Қалай ойлайсыз? Енді қараңыздар, мысалы, мен көкөніс емес, басқа бір біздің адам ағзасына қажет тұтынатын бір тағы да бір тамақтың түрін айтайын. Мысалы балық. Қазақстанда мен есебімше бір 5000-ға жуық па көл бар, өзенді көлдер бар. Олардың барлығы балық өсіріп жатыр. Үкіметтен миллиардтаған қаржы субсидия беріп жатыр. Жай көлдердің бәрін тауарлы көлдерге айналдырып жатыр барлығын түгел. Сөйтіп біздің базарларымызбен жаңағы дүкендерімізде осы күн кірсеңіздер балық неше түрі толып тұр, ойлаймыз осының бәрі отандық біздің балық деп. Жоқ. Мысалы сазан балық, карп тұқымдас. 70%, 65-70% сырттан кіреді. Абхазиядан кіреді, Ресейден кіреді, Астраханнан кіреді. Ал біздің өзіміздің қайда кетеді? Вот мәселе осы да ғой. Біздің балық қайда кетеді? Қайда кетеді? Біздің балық ешқайда кетпейді. Біздің барлығында өтірік жалған статистика береді. Осынша тауар өндіреміз, осынша балық өндіреміз. Іс жүзінде өндірмейміз. Іс жүзінде өндірілмейді ғой, мәселе сода ғой. Мына көкөністерге қатысты мәселе де осындай.
Біз қазір өзімізді өзіміз толық қамтамасыз етеміз дейміз. Біз ете алмаймыз. Толық қамтамасыз ете алмағаннан кейін біз импортқа тәуелді болып отырмыз. Ал егер екінші жағы бар, толық қамтамасыз ететін түрлеріміз бар. Мысалы, көкөністерде, мысалы, қараңыз, пияз бен қызылшаны біз ішкі тұтынымға өзіміз толық қамтамасыз ете аламыз. Қазақстанның пиязының 90% Жамбыл өңірінде егілсе, ол жақтан 1 миллион 100 мың тоннаға жуық өнім алынса, 360 мың тоннасы ішкі тұтынымға жетеді Қазақстанға. Сонда қалған 700 мың тонна қайда? Оны ертең күні сата алмай, шірітіп алып, қайтадан даурығып жатқан біздің фермерлер. Неге? Өйткені оны тура сататын кезеңде Ресей де, Өзбекстан да барлық шекараларын бекітіп, карантинді қойып тастайды біздің заттарымызға. Болды. А біздің үкімет осы политиканы пайдалану керек. Бізде керек кезінде Ресейге, Иранға, Өзбекстанға, Қырғызстанға қойып тастауымыз керек. Қажет кезінде іште біз бағаны көтеріп алуымыз үшін. Ал қажет емес кезде біз де ашып тастауымыз керек. Ал біз соны керісінше жасап отырмыз. Сондықтан біздің шаруаларымыз үнемі зиянға ұшырап отыр. Мынандай жағдайды өз көзімен көрдім. Мысалы, сіздің әріптесіңіз, иә? Болатбек мырза, ол алма өсіретін кәсіпкер ғой? Ірі көлемде кәдімгі тауарлық алма өсіреді. Ол кісінің жасап отырған жемісті шырыны, мысалы, өте дәмді, табиғи. Мен өзім алып ішем, бірақ Астананың дүкендерінен таппадым. Ақтау, Атырау деген жақтарда, Ақтөбе деген жерде мүлдем жоқ. Мүлдем бұл не алмасы бармайды, не жемісі бармайды. Сосын мен ол кісіге айтам да, біздің негізгі мақсатымыз ішкі өндірістің ішкі нарықты қамтамасыз ету. Яғни халыққа қолжетімді сіздің алмаларыңыз да, табиғи жемісіңіз де. Неге сол жаққа жеткізбеске? Ол кісі ол жаққа жеткізбейді ғой. Керісінше шетелге бәрін экспорттайды. Өйткені бұл табыстырақ деп есептейді. Бұл нарық, сіз ештеңе деп айта алмайсыз. Бірақ екінші жағынан қарасаңыз, ол сіздің әріптесіңіз. Ол патриотизмді бірінші патриот болу керек азаматта, ол негізі. Сонда осы жерде сұрақ туындайды. Осы тұрғыдан алған кезде бұны қалай реттеу керек деп есептейсіз? Мысалы, ол кісі егер дайын болса, ішкі нарықтың бәріне қамтамасыз етуге, онда біз сырттан келетін өзбек алмасына, мысалы, карантиндік шаралар қолданады едік қой, бірақ олай емес қой іс жүзінде. Енді қараңыз, ол кісі Дала Фрут компаниясы, Дала Фрут компаниясында ол кісі 2 миллион түп жеміс ағашы бар. 2 миллион түп деген Қазақстандағы, мен білмеймін, ондай үлкен жаңағыдай көкөніс өндіруші жоқ. Болатбек мырзаның бір жаңағы компаниясының жұмысының бір жақсы нәтижесі, бұл кісі өңдеу және қайта өңдеуге, терең өңдеуге отырып алған. Өз егеді, өз өсіреді, өз сорттайды, олардан соктар жасайды, олардан әртүрлі шырындар жасайды, оларды арнайы пакетке кигізеді, Қазақстанның ішкі рыногына жібереді. Одан бөлек өзінің жыл сайынғы бизнес планы бойынша, менің ойымша, бір белгілі бір мөлшерін ол экспорттайды. Экспорттайтын оның жаңағы тағы компаниясы бар. Экспорттайтын компаниясы бар, логистикалық компаниясы бар. Егер ондай логистикалық компаниясы болып тұрса, өңдеу, қайта өңдеу, терең өңдеуге дейін барып тұрса, алмалары пісіп жатқан шиелер сапалы болып тұрса, неге оны экспортқа шығарып, қымбат бағада елге ақша алып келмейді? Жоқ, кәсіпкердің тұрғысынан дұрыс. Кәсіпкерлік тұрғыдан дұрыс. Ал бірақ енді қараңыз. Екінші тұрғыдан қараңыз. Екінші тұрғыдан енді оны, мысалы, Қазақстан халқын алмамен, шиемен, басқа да жаңағы көкөністермен қамтамасыз етем деп, бүкіл барлығын арзан бағамен елге сататын болса, оның екінші жағы бар ғой. Ертең ол банкротқа отырмай ма? О жағы да бар ғой. Сондықтан олар ішкі рынокқа да шығарады, и сыртқа да экспорттайды. Менің ойымша бұл. Көрдіңіз ба, біздің кәсіпкерлердің позициясы, ол жаңағы сіздің позицияңызбен сәйкес келмей қалуы мүмкін, да? Мүмкін, толық мүмкін. Мысалы, сіз айтасыз, Өзбекстаннан, Ресей, Ираннан келетін көкөніс пен жеміске карантин енгізейік, жақсы енгізейік, мемлекеттік тұрғыдан. Бірақ іс жүзінде жаңа кәсіпкерлердің бәрі егер экспорттап жатса, онда біз
мына қарапайым халық соны тұтынатын. Біз көкөніссіз, жеміссіз қалайын деп сөйтеміз де сырттан іштен импортқа тәуелді болып қаламыз деп отырсыз ғой. Иә, біз мүлдем тұтына алмай қалатын болып тұр ғой. Ана жаққа карантин енгізіңіз, мына кәсіпкерлер, ішкі кәсіпкерлер, сіздің мысалы әріптесіңіз Болатбек мырза, шетелге сатады. Енді қараңыз, бұл бір ғана компания ғой, кез келген компания сатамайды. Мысалы, жаңағы біз айтып отқан Болатбек Нәжімединұлының компаниясы, бұл енді әбден жолға қойылған, бұл шетелмен байланысы бар, Европамен, иә, логистикалық компаниясы бар. Болғаннан кейін ода мүмкіншілік болып тұр да экспорттауға. Ал енді қараңыз, біздің Жамбыл облысында қазір мен білетін бір 10 шақты бақ бар. Олардың біреуінде ондай логистикалық компания жоқ. Олардың барлығы өндіріп, біздің жаңағы тауарларын базарларда, магазиндерде сатып отыр олар. Оның екінің бірінің қолынан келмейді. Сондықтан жаңағы Болатбек енді бір-екілі адам шығар, кәсіпкер сондай. Қалған біздің көкөністердің барлығы ішкі қолданысқа түсет бірден, әдегенде біз өзімізге түсет. Мысалы, қауын қарбызды кім экспорттайды? Ешкім экспорттап жатқан жоқ. Олардың бәрі егіледі, ішкі тұтынымға кетеді. Пияз егіледі, ішкі тұтынымға кетеді. Болмаса басқа да көкөніс түрлері егіледі бізде. Олардың бәрі ішкі тұтынымға кетеді. Содан қалып жатқан саған олар экспорттайды. Бірақ экспорттау деген ол оңай нәрсе емес. Өйткені Европаның, Қытайдың, Ресейдің жаңағы карантиннен өту керек. Олардың жаңа берілген шектеулері бар, талаптарынан бәрінен өту керек. Содан кейін барып қана оған біздің екінің бірінің алма бағы оған төтеп бере алмайды. Сондықтан көбісі біз өзімізде ішімізде қалады. Жақсы, көп рахмет студиямызға келіп, өзіңіздің пікіріңізді жеткізгеніңіз үшін. Бүгін қалай десек те, бұл енді қазір актуалды мәселелердің бірі ғой. Қазір нағыз көкөністің, жемістің біздің нарыққа келіп түсетін кезі. Бірақ өзіңіз айтқандай 150 түрлі ауру анықталды деген естіген кезде, қазір көкөніс жеуге де, жеміс жеуге де қорқып қалатын болдық, иә. Бірақ дегенмен аман болайық. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Көп рахмет өзіңізге. Ертең жүздескенше.